Су тіршілік көзі. Адам үш тәулікке дейін қоректсіз өмір сүре алады екен. Тек сусыз ұзаққа бармасыз. Екі аяқты пендені жаратылыстың тылсым иесі деп зерттейтін ғалымдар адамның болмысында қалыптастыратын ішкен су мен ас екен дәлдеді. Оған қоса ауа мен топырақ бар. Бұның барлығы қосылып табиғат деген тіршілік алаңын құрайды. Біреуінен кемтік кетсе, бүкіл құрылым жапа шегеді. Тек адам саналы болған сайын қоршаған ортаға келтірілер залал да көбейді. Армысыздар, біз бүгін сол залалдың деңгейін қадағалап, алдын алып отыратын бір құрылым туралы айтпақпыз. Ол экология департаменті деп аталады. Әрине, әр өңірдің өзіне тиесілі бөлімшелері бар. Біз Астана қаласына қарасты мемлекеттік мекеменің жұмысымен танысып қайттық. Басында санада 50-ден астам қызметкері бар. Департаменттің жұмысы қаншалықты қиын болыпты деген сұрақ қылаң бергені рас. Астанада Өскемен не Шымкенттегідей бірнеше өндірістік зауыт жоқ. Алматы сияқты таулардың сайында орналасқан емес, тек білмеген істің бәрі бос дегеннің кесірі рас екен. Біздің басты мақсатымыз елорда экологиясының тазалығын қадағалау. Ол үшін қаладағы өндірістік орындарға тексеру жүргізіп тұрамыз. Ол тексерулер жоспарлы да болуы мүмкін. Келіп түскен арыз негізінде ескертусіз де бара аламыз. Егер тексеру кезінде шикіліктер табылып, қандай да бір заң бұзушылық анықталып жатса, әкімшілік іс қозғалып, кәсіпорынға айыппұл салынады. Қазіргінің кәсіпкерлері қаржы табу жолында қандайда қадамға шешілетіні анық. Мәселен, айыппұлын төлеп қойып, бастаған шаруасын жалғастыра беруі де ғажап емес. Егер де қоршаған ортаға келтірілген залал көп болса, оның орны толтырылмай, өндірісті жалғастыруға рұқсат етілмейді, деді экология департаментіндегілер. Астананы жылумен қамтып отырған екі ірі жылу электр станциясы бар. Ал шаһардың шет жақтарында мынандай шағын пештер жұмыс істеп тұр. Бұл сонау Ақмола кезінен қалған мұра болса керек, көмірмен мазут шағып жақын маңдағы 100 шақты жер үйге ыстық су мен жылу беріп отыр. Жылжымалы экологиялық сараптама көлігі бұл станцияға жоспармен келіп отыр. Арқаға қыстың ызғары келісімен жылу станциясының да жұмысы қыза түскені анық. Көк түтінге қарап, мына жерде ірі өндіріс зауыты жұмыс істеп жатқан шығар дерсіз. Жоқ, бұл шағын асфальтты бетон кәсіпорны. Күні-түні ірі тастарды үгітеді. Күніне 100 тонна өнім шығаратын мекеме басшылығы бұрынғыға қарағанда соңғы кезде өндіріс қарқыны баялап қалғанын айтты. Газоанализаторлардан сынама алып жатырмыз. Өйткені ауаға лас заттар ұшып жатыр. Мына қара түтіннің ішінде күлде, күкіртте, көмір қышқыл газдарының әр түрі бар. Жылжымалы сараптама ол қандай газ екенін, ауаға қанша көлемде тарап жатқанын анықтап береді. Соның нәтижесі бойынша кәсіпорын басшылығына ескерту жасап береміз. Егер белгіленген нормадан асып жатса, онда айыппұл саламыз. Экологтар айыппұл көлемі қалай реттелетінін ашық айтпады. Бір белгілісі. Мәселен, тек Астанада осындай асфальт жабындысын, не оған қажетті қиыршықта шығаратын зауыт саны 24 болса, олардың әрқайсының нормативі әртүрлі. Мәселен, әр кәсіпорынның қоршаған ортаға лақтыруға болатын зиянды заттар көлемінің мөлшері бар екен. Өндіріс қуатына, орналасқан жеріне, қолданылатын технологиясына қарай норматив те белгіленеді. Қаладағы экологиялық ахуалды бір ретте ұстап тұру үшін кәсіпорындарға лимит деген дүние белгіледік. Ол деген белгіленген мөлшерден артық ауаға зиянды газ лақтыруға, не далаға қоқыс шығарып тастауға тыйым салынады деген сөз. Ал өндіріс ашылмас бұрын кез келген кәсіпорын экология департаментінен қоршаған ортаға келтірер залалы анықталған жоба әзірленеді. Сол бойынша мемлекеттік экологиялық сараптамадан өтеді.
тағда бір айтары. Мекемелер өндіріс қуатына қарай бірнеше топқа бөлінеді. Егер санитарлық аймағы 500 метрден үлкен болса, онда экологиялық департаментінен рұқсат алуыңыз керек. Олар ірі өндіріс орындары. Ал 500 метрден кіші болса, онда әкімдікке барасыз. Санитарлық аймақта анықтайтын департамент. Бұл топқа қалалық жылу электр станциялары, құрылыс компаниялары жатады. Кімнен рұқсат алсаңыз да, сіздің ауаға не суға жіберген залалыңызды қадағалайтын департамент болмақ. Судың тазалығын тексерем, құрамын. Суда мүмкін жандай зиянды заттар болуы мүмкін, химикаттар болуы мүмкін, ол жерде мүмкін бір табиғи қандай да ластану болуы мүмкін, сол жағын анықтау үшін. Әсел Аймағамбетова эколог сарапшы. Қалаға кірер, қиып өтіп жатқан барлық өзен көлдердің тазалығы үшін жауапты маман. Аптасына бір рет келіп, әр өзеннен осылай сынама алып кетеді. Мен судың құрамындағы ХПК тексеріп жатырмын. ХПК дегеніміз химическое потребление кислорода. Оны анықтау үшін пробадан біз 2 миллиграмм аламыз. Мынау арнайы ампуладағы ХПК-ның өзінің дайын химиялық реактивінің үстіне пробадан қосамыз. Анықтайтын сынамадан. Және өзінің керекті несіне мен нормамен жасақ болғам, дозиметр деген аппаратпен тура 2 миллиграмм су алдым қазіргі кезде. Енді осыны араластырамыз. Проба химреактивпен араласу керек. Осылайша сынамақ суының құрамы тексеріледі. Ауыр металдар дейсіз бе, түрлі ауру тудыратын инфекция дейсіз бе, барлығы алақанға салғандай анықталады. Есіл өзені Астананың шымен өтсе, Нұра мен Сарбалақ өзендері шаһардың сыртымен айналып кетеді. Шаһар маңындағы елді мекендер мен ауыл шаруашылық мекемелері өзен суларын егістікке де күнделікті тұрмысқа да пайдаланады. Лай сулардай сәйкесінше қайта каналға жіберіледі. Әрине табиғи суларды ластауға тыйым салынған, тек көзді жұмып жіберетіндер баршылық. Түрлі химикаттар мен ағатын канализацияның суларын өлісу деп айтады. Оның көзін бірақ қазіргі технология дамып жатыр. Оны түрлі жолмен тазартып, оны өзенге ағызады. Ол жерде ешқандай ластану жоқ. Оны 12 сатыдан өтіп тазарып, сөйтіп өзенге ағызады. Ол жерде таза су болып шығады. Сөйтеді ол өзенге ағып, табиғи процесс жүріп, ол қайттан тіріледі ол су. Шыны керек, ақ халат киіп, әрқилы затты шұқылап, тегін зерттейтін мамандарды бүгінде сирек кездестіретін болдық. Жастар жалақысын аздық етеді ол бір, екіншіден қолмен мимен жұмыс істейтін жерге барғысы жоқ. Көбі шауып кел, барып кел, небірден кресло алып, шіреніп отыратын жұмысты кәсіп еткісі келеді. Зертханада жүргеніне 3-4 жыл болған әселден бізде сұрадық, романтика қайдан деп. Су шаруашылығы, құрылыс және экология деген факультетті бітірдім. Ол жақта бізде көбіне суға байланысты болған. Судың өзі ол ешқашан керек болмай қалатын кез болмайды. Өйткені су деген ол әрқашан адамға керекті, қажетті болғандықтан. Маған ол судың құрамы қаншалықты ластанады, оны қалай жаңағы қаншалықты түрлері болатыны маған қызықты. Бір жағынан қызықты, ол бір жағынан мен жұмысым. Мысалы мен әртүрлі өзендерді анықтаймын, мен әртүрлі территорияда Астана қаласының қалай ластанатыны маған қызық болады. Жауын кезінде қалай болады өзеннің құрамы. Немесе жаңа трубадан аққан сулардың қалай ластайтыны туралы маған оның бәрі қызық. Бір жағынан ол мен жұмысым. Мен сол өзім жақсы көргендіктен осымен айналысамын. Мына жас маман сияқтылардың қатары көбейсе, бәлкім отандық ғылымның да тасы сәл де болса өрге домалар. Әрине зиялы, ізетті жастар жоқ дегеніміз емес, тек жұмыс істеуге ниеттілердің саны азайып кеткенін ғана меңзегеніміз. Сонымен энергетика министрлігіне қарасты экология департаментінің мәліметіне жүгінсек, Астананың экологиялық жағдайы қалыпты әрине. Ауа, су, топырақты ластайтын дүниелерде жоқ емес. Мәселен, қаладағы өндіріс орындарына қарағанда, тіркеудегі саны 300 мыңнан асып жығылған. Автоколіктер түтінінен келер залал көбірек екен. Если взять статистику, то... Мәселені шешу үшін әкімдікке бірнеше ұсыныс жасадық. Бірінші ол тұрғындарды қоғамдық көліктермен жүріп тұруға, не велосипедпен қозғалуға үгіттеу. Әрине, бұнымен көп проблеманы шешпейміз. Бір білеріміз, жергілікті атқарушы билік жақын уақытта коммуналды парктегі 3000-нан аса машинаны газбен жүретін жүйеге көшірмек. Бұл шаруа бір ізге түссе, артынша қоғамдық көліктерді де газды отынға көшірмек ойымыз бар. Арық бар жерде су бар, су бар жерде ну бар деуші де ескінің адамдары. Әсіде бүгінде бұл принцип айнаған. Алыстан айдың көл көресіз жағасында тірі жан болмас. Тасып өзен ағар саясында бір талы жоқ. Индустриялық дамуымыздың нәтижесі
осы болды. Судың да сұрауы бар екен, ара-тұра еске салып тұрғанымыз абзал болар. Сау болыңыздар.